Хамитова жалғастырып береді. Техникалық реттеу саласының мамандары мемлекеттік мекемелерде Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздерін ұлттық стандарт талаптарына сәйкес пайдалану бойынша мониторинг жұмыстарын жүргізген. Аталмыш шара барысында мемлекеттік рәміздердің белгіленген стандартқа сай келмеген 100-ден астам заң бұзушылық анықталған. Сондай-ақ барлық мекемелерде ағымдағы жылдың 1 шілдесіне дейін СТ 989-2008 жылғы үлгісі бойынша даярланған Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбаларын жаңа нұсқасына алмастырулары қажет. Біздің департамент қызметкерлерімен 2016 жылы 56 тексеру жүргізілді, іріктелген тексеру жүргізілді. Оның ішінде 21-інде заң бұзушылық табылды. Тексерулер қорытындысы бойынша 21 заңды тұлға 4.125.345 теңге мөлшерінде әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Пайдалануға жарамсыз деп танылған 318 өлшем құралдарын қолданыстан алып тастау туралы ұйғарым берілді. Метрология саласының маманы өткен 2016 жылы өзгеріске ұшыраған бағалы металдар мен асыл заттар туралы заң жобасына да тоқталды. Аталған заң жобасында сергелік бұйымдарды өндіруде және саттықта арнайы сынамалау, таңбасынсыз өндіруге жол берілмейтіндігі айтылған. Сондай-ақ асыл заттар мен бағалы металдар еліміздің сауда нарығында таңба бедерінсіз саудалауға болмайды. Аталған талаптар сақталмаған жағдайда заң шеңберінде көрсетілген айыппұлдар кәсіпкерлерге салынатын көрінеді. Бүгінгі таңда қаламыз бойынша ресми түрде асыл тастар мен металдармен айналысатын кәсіпкерлік нысан тіркелген. Олардың барлығы жаңарған талаптарды ұстанады. Егер де тасымалдаушылар мен жеке кәсіпкерлер заңда көрсетілген талаптарды орындамаса, оларға үлкен көлемде айыппұлдар салынады. Техникалық реттеу мен метрологиялық департамент мамандары Қазақстанда өндірілген отандық өнімдердің бірегей каталогын жасақтап жатырғандарын жеткізді. Бұл бірінші кезекте еліміздің кәсіпкерлері үшін жақсы мүмкіндік. Олар тегін жарнаманың арқасында тауарларын нарықта саудай алады. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Александр